Жена 66 килограммға чейін кім жыл салмақтағы беттештер Манас Абдыразақұлы жана Нұрғазы Қайратұлының ортосындағы беттеш. Қызыл бұрыштан шыққан Манас Абдыразақұлы туралы айтып отырған болсақ, 177 сантиметр бойын ұзындығы, 23 жашта ВФ Аматаур сынашыл турнирінің бірнеше жыл қойы жеңісші, профессионалдық рингте екі беттеш өткізіп, екі күнде тең жеңіске жете алған мұшыл Манас Абдыразақұлы Нұрбек Жаныбаевтың қоласында Шумқар спорт клубында машығат жана аның көк бұрыштан шыққан қарсыласы Қайрат Нұрғазы ұлы туралы айта тұрған болсақ, ал профессионалдық рингте 4 беттеш өткізген, бойының ұзындығы 174 сантиметр, 22 жашта Хасан Сапахуновтың қоласында машыққан спортшы деп активді болуға да ұмтылады, ал еме қызыл бұрыштан шыққан Манас Абдыразақұлы күті толығымен қарсыласын келіп келу үшін екі спортшы тең жеңілу ызасын бұға шейін таталек болса, бүгін емен ұшол екінің кімдер бірісі жеңішінің, ал еме екіншісі жеңілуші деген дағы ұшол отыр татайтор бер ұшол 8 бұрыштық тор, аның ішіндегі 2 мушкер, 3 раунд бар, жана ұшыл нерсенің барлығы келіп бір жеңішіні дағы анықтайды. Ашығышқан жоқ, екөтің бір-бірін күтеді, айтор чочулайды бір-бірін бұға чейін ұшыл аңдап көр байқыған емес, екөтің бір-бірі туралы малыматты раз анықтан әрекеттерді дағы байқайыз. Веф ұшыл 72 селекшн 21 турнирінің алқағындағы спортшылардың ұшыл жүздіктес жолсы ұшыл Стердаунда абдан бер спортшылардың чоң адамдарды таштағысы келгенін, чоң әрекеттерді көргісі келгенін дағы жақшы білеміз. Ақтан бұлар реме ұшыл дүйнедегі 2000-ден ашық ұшыл режиссерлерді ойыстырған ойындардың ішінен дүйнедегі 30-шы тізмектен орын алған ВЕФ ойымының профайт турнирлерін өту үшін дағы ракеттерін көреді, анықтан алар жеңілбеші дағы қажет екенін біледі. Бірақ активділік сөз тұрды, екі мұшкерге тең керек болшы жана алар ал ұшыл ракеттерге қадамдарға дағы бара алышты. Манас Абдыразақұлы қарсыласын тейкдаунға кетіруге ұмтылады. Қайрат Нұрғазыұлы осы тескерісінше ұшыл мунту арқылы қарсыласының қолдарын қайыр арқылы дағы жеңіске жетуіне азыр көксөйді. Бірақ спортшылардың кімісінің ұшыл ойлығыны ішке ашарын байқап көреміз. Ашығышқан жоқ, айтор ұшыл қырғызда қол жеңілдет, құйрықты құдай білет, бұйрықты деген дағы сөз бар. Спортшылардың барлығы жеңішке жете өздеп шығады, ал еме ұшыл бұйрықты албетте бұлар мен жеңіліп жолсы жеңгенден кейін ғана бұл ұшыл қармашта қандай бұйрық бар екенін дағы аңда білешет. Манас Абдыразақұлы өзінің ұшыл қара күштің ес олғын жолсы ұшыл физикалық шақта мықты даярды бар Қайрат Нұрғазыұлы менен кезге жете жана деп алғашқы тейкдаун екі спортшының ортосында, андан арқы әрекеттерді көрді дағы. Игілікті болуға ұмтылулары керек. Оң қолы менен қарсыласын мунту алғаннан кейін Манас Абдыразақұлы қайрадан тейкдаунды көздейді, ал еме Қайрат Нұрғазыұлы абайлы деп өзінің қарсыласын ішенімді түрді олар басып алды жана бұл еме самбо емес, бұл жақта әрекеттерде ұшыл соққылар менен
муштар менен тепкилер менен дагы коштоо болсо анда жеңишке жетүү өтө эле кыйын болот да балким Кайрат Нургазы уулунун дагы мына ушул жерде көздөп жатканы бар чыгар Манас Абдыразак уулу атаандашынын колун байлап алат ал ортодо беттешин бүтөрүнөн ушул саналуу гана секундалар калганда Кайрат Нургазы уулу тип аракеттерин көрө алган жок айтор калыстар тобу эми биринчи раундда ошол каршылаштарынын бири бирин кулатууга аракеттерине гол алды экинчи ушул бөлүктүн жүрүшүндө спортчуларга мыкты аракеттерге барышы кажет Кайрат Нургазы уулу көзөмөлдөөдө аралыкты сактоодо жана ар бир ушул аракеттерди мыктап көрүп койгонго умтулат Манас Абдыразак уулу түз соккулар менен өз аракетин көргүсү келет жана жакынкы аралыктан түз кубаттуу соккулар Кайрат Нургазы уулу эми гана мына ушул соккуларды болду керек экенин мына ушул туйгандай бир биринчи бөлүк мына ушул көнчө күрөшкө басым жасалса экинчи бөлүктө спортчулар кубаттуу муштар менен бири бирин жеңгиси келет ой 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 катачылыктар кечиримсиз болот андыктан катачылыктарды мына ушул бүтүрүү аракеттер көрүлүшү дагы керек Кайрат Нургазы уулу менен Манас Абдыразак уулу ушул биринчи раундун башындагыдай эле өз аракетин ийгиликти көргүсү да келет ой ачыксел бар андан ары тизе ар бир ошол жолдонгон аракеттерин көрөбүз жана аракеттерди көрүүдө ийгилик жаратууга дагы умтулушат ан жок аракеттер дагы көрүлөр керек жакынкы аралыктан кубаттуу соккулар менен алмашуулар спортчулар ашышкан жок экөө тең ушул ар бир кетирген катачылык бул эми жеңишти колдон чыгаруу экени дагы жакшы туюшат жана Манас Абдыразак уулу Кайрат Нургазы уулунун аттуу соккуларын өзүнө өткөрүп алат жана ой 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 лоу кике мынтип тегдаун менен жооп берүүгө Кайрат Нургазы уулу умтулган ал эми Манас Абдыразак уулу аракеттерге барат болгон аракеттер жана мынтип буттар тогонокко алынып калгандан кийин чын аракет керек ой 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 Кайрат Нургазы уулу кереги жок соккуларды өткөрүп алды жана Манас Абдыразак уулу
Тип нашел жаралган кичинекейле мүмкүнчүлүктү колдон чыгарган жок. Демек Манас Абдыразак болунун көргөн аракеттери мыкты боло алды. Ve Кайрат Нургазулу. Мен силерден кечирим сурайм, ошол Кайрат Нургазулу чындыгында эле өзүн мыктылап көрсөтө алды.